Армысыздар, хабар 24 арнасында қылмыс хроникасымен төтенше жағдайлар хабары. Сіздермен бірге мен Қайсар Қамза. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Ірі жол апаты болды. Батыс Қазақстан облысында 3 автокөлік соқтығысып, Nissan Patrol өртеніп кетті. Ірі көлемде есірткі сақтаған Байзақ ауданының тұрғыны қылмыс үстінде ұсталды. Заңсыз қару. Жамбыл облысында 3 күнде 13 қарумен 350-ге жуық оқ-дәрі табылды. Ақтөбеде қатты тонаған қарақшы жазасын алды. Ал оның қылмысын жасырған әйелі де жауапқа тартылды. Батыс Қазақстан облысында 3 автокөлік соқтығысып, жол талғамайтын көлік өртеніп кетті. Оқиға Атырау-Орал тас жолында болған. Аталған дерек бойынша тергеу жұмыстары басталды. Жаңа Бұлақ ауылы тұсында жаңа қала ауданына кетіп бара жатқан 1994 жылғы жүргізуші Nissan Patrol автокөлігінің рөліне ие бола алмай қарсы бетке шығып кеткен. Содан қарсы бетте келе жатқан Ford Galaxy және Audi 100 автокөлігіне соқтығысқан. Салдарынан джип көлігі жанып, үш адам зардап шеккен. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Жол көлік оқиғасының алдын алу үшін не істеу керек? Қысқа дөңгелектермен жабдықталмаған көлік құралдарын пайдаланбау керек. Жылдамдықты асырмау керек. Ауа райына мән беру керек. Жол көлік оқиғасының ережелерін қатаң сақтау қажет. Жамбыл облысының 35 жастағы тұрғыны есірткіні заңсыз сақтаған. Күдікті Байзақ ауданының құмға жақын маңдағы аумағында кептірілген марихуананың орамасын дайындау барысында ұсталды. Тәркіленген есірткі затының жалпы салмағы 3 келіден асады. Күдікті өз кінәсін мойындап, Тараз қаласының уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Тәртіп сақшылары жас ұрпақты салауатты өмір салтын ұстануға және есірткіні қолданудан бас тартуға шақырады. Жастарға есірткіні сақтағаны және таратқаны үшін қылмыстық жауапкершілік туралы еске салады. Жамбыл полицейлері құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасын өткізу барысында 3 күн ішінде түрлі калибрлі 13 қарумен 345 оқ-дәрі тәркіледі. Табылған қарулардың арасында АК-47 автоматы, Макаров тапаншасы, ТОЗ-2 тегін сұңғылы мылтық, ИЖ-ТОЗ, Мосберг маркалы 7-1 тегін сұңғылы мылтық, ГАЗ және травматикалық тапанша, сондай ақ ПМГ арналған 3 оқ жатар және 345 патрон бар. Барлық қаруға сот баллистикалық сараптама тағайындалды. Тараз қаласының шетінде бетон плитаның астынан зауыттық нөмірі өшірілген АК-47 автоматын 9 мм калибрлі патроны бар Байкал травматикалық тапаншасы 7,100-ден 62 мм калибрлі 20 патрон табылды. Сонымен қатар Байзақ ауданында Талас өзені көпірінің астынан скотчпен оралған газет бумасы табылды. Оның ішінде 2 оқжатар және 5 патроны бар 9 мм калибрлі Макаров тапаншасы болған. Ақтөбе тұрғыны 2 егде әйелге шабуыл жасап, зейнетақысын тартып алды. 24 жастағы күдікті әйелінің туыстарын тонаған болып шықты. Күдікті 2 қарт тұратын үйге медициналық маска киіп келген. Сосын зейнеткерлер тұрып, есінен тандырған. Сөйтіп күдікті үйден 267 мың теңген алып кеткен. Сараптама нәтижесіне сәйкес зардап шеккендердің миы шайқалған, жабық бас сүйек ми жарақатын алған. Күдікті 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Ал оның әйелі күйеуіне жазадан құтылуға көмектесу мақсатында сотта өтірік айтқан. Заңға сәйкес ол да жазасыз қалмады. Оңай олжаға құныққандар көп қазір. Қарақшылар тіпті таныстар мен туыстарын тонауға көшкен. Бәле деген аяқ асты. Сақ жүріңіз. Бүгінгі айтарым осы. Хабар 24 арнасында. Амандықта жүздескенше.